этот день победы порохом пропах. Ерлік елдікке мұра ұрпақ қаруан ұлы женіске 75 жыл толды. Адамзат қаперіне бейбітшілік басты байлық екенін салуы мен құнды. Батыр әке аталарымыз сыйлаған бейбіт күн баянды болсын. Ұрпақ соғыс көрмегей. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшідек тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тәрі. Ешкімді еш нәрседе ұмытылмайды. Ұлы жеңіске 75 жыл толды. Тарихтың тірі шежірелері. Жеңістің 75-ші көктемін жетісулық 64 ардагер қарсы алды. Іздеген табады. Соғыста хабарсыз кеткен қараталдық Мәді Ембергеновтың Ржев түбінде ерлікпен қаза тапқан анықталды. Заманына қарай амалы. 9 мамыр тарихта бірінші рет онлайн үрдісте мерекеленді. Алатау алыстаған сайын тұлғалана түсет, ұлы жеңіске бұйыл 75 жыл толды. Ұлы деген анықтаушқа қатысты қазір сан пікір көп, қолдансаң сөгетіндер де бар. Мұндай пікірге аға буын үзілді кесілді қарсы. Өткен тарихтан ілік іздемеуге шақырады. Бұл расында да көп ұлтты кеңес одағы халқының фашизмге қарсы жүрек пен білек біріктірген күресінің жемісі, бірлік пен ынтымақтың жеңісі. Сондықтан бүгінде әрбірі өз жолын, өз жөнін тапқан республикалардың сол бір сұрапыл жылдардағы ортақ тарихын бұрмалаудың қажеті шамалы. Елбасымыз тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың тұжырымынша да жеңіс күні әлемді фашизмнің қанды құрсауынан құтқарған халықтар бірлігі мен ерлігінің ерекше символы іспетті қасиетті мереке. Ардақты ардагерлер. Баршаңызды ұлы жеңістің 75 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. 9 мамыр әрдайым бәріміздің мерейімізді үстем ететін күн. Бұл күн біз адамзат тарихындағы ең сұрапыл соғыста жеңіске жеткен батырларды ерекше құрметпен еске алып жүрміз. Майдан даласындағы жауынгерлік ерлікпен тылдағы қажырлы еңбекке тағзым етеміз. Бұл нағыз батырлықтың әскери даңқ пен патриотизмнің мерекесі. Батырларымызға мәңгілік тағзым ету, ардагерлерге қамқорлық көрсету, халықтың ынтымағы мен тұтастығын сақтау біздің қастерлі борышымыз. Ел бірлігі біздің жетістігіміздің басты кепілі. Барлық қазақстандықтарды соғыс және еңбек ардагерлерін жеңіс күнімен шын жүрегімнен құттықтаймын. Баршаңызға зор денсаулық, ұзақ ғұмыр, игілік пен бақ береке тілеймін. Бұл қан құйылы соғыс тек кеңестер одағы бойынша 27 миллион адамды құрбан етті. 18 миллионы бейбіт тұрғындар, 9 миллионы отан үшін кеудесін оққа тосқандар. 9 мамыр сол шейіт болғандар рухына тағзым күні. Ел мен жер тұтастығын қорғап, аман оралған майдангерлерді ұлықтау күні. Өкініштісі, жыл санап тарихтың тірі шежірелері саналған жеңіс сарбаздары да санаулы қалды. Медаль ордендері сыңғырлай шеруге шығатын олардың орнын біртіндеп сансыз суреттердің сапы мәңгілік полк басуда. Биыл ол да онлайн үрдісте өтті. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевта 9 мамырды тұла бойды шымырлатар шын қастерлі мереке санайды. Барша отандастарға ақ тілегін жолдады. Бұл мерейлі мереке әкелеріміз бен аталарымыздың өшпес ерлігін дәріптейді. Қан құйлы соғыста қазақстандықтар батырлық пен жанқиярлықтың жарқын үлгісін көрсетті деп атап өтті. Майданға аттанған 1 миллион 200 мың азаматымыздың жартысы елге оралған жоқ. Талғат Бегелдинов, Сергей Луганский, Леонид Беда, Әлия Молдағұлова, Мәншік Мәметова, Бауыржан Момышұлы, Сағадат Нұрмағанбетов, Мәлік Ғабдулин, Хиуаз Доспанова, Рақымжан Қошқарбаев және басқа даңқты батырларымыздың есімдері мәңгі есте сақталады. Соғыс жылдарында Қазақстанға көшірілген жүздеген өндірістік және өнеркәсіптік кәсіпорындарда мыңдаған отандасымыз еңбек етіп, ұлы жеңісті жақындатуға үлес қосты. Әрбір 10 оқтың 9-ы Қазақстанда өндірілген қорғасынан құйылды. Ауыл халқы жауынгерлерді азық-түлікпен қамтамасыз ету үшін аянбай тер төкті. Біз ержүрек аға буынның алдында мәңгі қарыздармыз.
олардың қайсарлығы мен төзімділігінің, табандылығы мен патриоттығының арқасында бейбіт заманда өмір сүріп, жарқын болашағымызға жол аштық. Биыл мереке күні өзгеше ахуалға тұспа-тұс келсе де, майдангерлеріміздің ешбірі елеусіз қалған жоқ. Ардагерлерімізге мықты денсаулық және бақ береке тілеймін. Елімізде әрдайым бейбітшілік пен тыныштық болсын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Мәңгілік алау, мәңгілік тағзым, мәңгілік тағылым орны. Азалы саз, азалы топ жоқ жылдағыдай. Гүлдесте қойылмады, оқ атылмады. Корона карантин кесірі. Мәңгілік алау, мәңгілік тағзым орны. Ұлы жеңістің 75 жылдығы жер-жерде осы мәңгілік оттан бастау алды. Лаулаған от алғаш рет 1967 жылы 8 мамырда Мәскеудегі Кремль қабырғасында бергісіз солдат қабірінде тұтанған еді. Отан үшін опат болғандарға жағылған шырақ іспетті. Өшпей жанып тұрғанына жарты ғасыр. Бейбіт өмір сыйлаған батыр бабалар ерлігінің ұрпақ жадында мәңгілік өшпесінің айғағы. Жетісу өңірінен соғысқа 120 мың адам аттанған, оның жартысына жоғы отан үшін опат болып майдан даласында қалды. 52 сарбаз ерліктің ерен үлгісін көрсетіп, кеңес одағы батыры атағын алды. Оның 11-і аңызға айналған 28 панфиловшы дивизиясының жауынгері. Өзгелері де жаумен жанқиярлықпен күресті. Женіспен оралысымен ел мен жерді өркендетуге үлес қосты. Уақытқа дауа жоқ. Тарихтың тірі шежірелерінің жыл санап қатарлары сирей берді. Бүгінде елге аман қайтқан жетісулық 60 мыңдай майдангердің 64 ғана қалды. Тегіс ұлықталды. Бір қатарын Амандық Баталов өзі құттықтады. Алғашқысы көзі тірісінде аңызға айналған паровоз апа. Сізді жеңістің 75 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Сіздердің азамат тарихында ерен ерліктеріңіз бүгінгі бейбіт өмірімізге, жарқын болашағымызға жол ашты. Сізге зор денсаулық, амандық және бақ береке тілеймін. Қасым Жомарт Тоқаев. Алтынай Есболатова 90-ның 8-інде. Ғасыр жасаса да санасы тұнық, өзі тың. Күтімін жасап отырған қыздары тегіс жоғары білімді. Жаңалықтарды естіп біліп отырады. Аракідік кітап оқытады. Облыс әкімі мұны жақсы біледі. Сондықтан батыр анаға ерліктің даңқы, елдіктің нарқы атты кітап сыйлады. Жинақ тарихи құнды. Жетісулық ардагерлердің өмірі мен ерлігі, еңбегі жазылған. Басты кейіпкерлерінің бірі Алтынай апаның өзі. Амандық Ғаббасұлы ардагерге жылда келеді. Амандық болса, 100 жасында тағы келуге уәде берді. Сіз аман есен болыңыз, апа. Ауырмаңыз. Енді 2 жыл қалды, 100-ге жетейік. Біздің бәріміздің тілегіміз сол. Жүзге жетіп, мен қайда болсам да келем. Жүзге келгенімізді тойлаймыз, біз бәріміз. Халық тойлайды, ел боп тойлаймыз бәріміз. Алтынай әжейдің тарихы бірнеше кітапқа арқау боларлық. Паровоз басқарған батылғыз талай тамық отынан өткен. Жау бомбасы болат жолды бүлдірсе де, ауыр составты жолда қалдырмай. Майданға оқтары азық түлік жеткізіп отырған. Сонау Германиядан қайтқан. Паровоз жүргізген жалғыз әйел заты. Ерекше құрметтеп, паровоз апа атандырған ел басы. Келгендерге қуанды, ақ батасын берді. Осы адал болсын, өзің денің сау болсын, семьяларың бақытты болсын, әкем. Я вас пришел от имени президента поздравить с праздником. С вашим великим гостем победы. Михаил Баранов есімді ел тарихына құрметпен енгізілгендердің бірі. 96 жаста, десе де тың, өзі жүріп тұрады, көзден де құлақтан да қалмапты. Жадысы тіпті мықты, соғысты бүгешкесіне дейді, тіпті жыл ай күнімен әңгімелеп беруге әзір. Елдегі жағдайдан хабардар, әкімді де танып отыр. Келгеніне көңіл бөлгеніне ризашылығын білдірді. Әкім де аз кем сөйлесіп, көңілін жайландырды. Шынайы тілегін айтты. Вы легенда, вы должны вот в веках жить. Биылғы мерейтойға байланысты өңірде көзі тірі 64 соғыс майдангеріне 1 миллион теңге қаржылай көмек бөлінді. Енді сол қаражатта игіліктеріңізге жұмсаңыздар. Осы атаулы датамен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Аман болыңыздар, мерекеде мерекеге жете берейік. Вам удовольствие, спасибо.
Михаил Баранов соғысқа мұрты жаңа тебін деген 17 жасында аттанған. 796-шы атқыштар полкы құрамында 2-ші Украин майданында соғысқан. Қиян кескі шайқастарда ауыр жарақат алды. Соғыстан кейінгі жылдарда ауыл шаруашылығын қалпына келтіруге тер төкті. Жүзге келсе де ел тілеуін тілеп отырады. Бұл жолы да заман тыныштығын, ел іші береке бірлігін тіледі. Атап өтерлігі, жеңіс күнде бірде-бір майдангер, тыл және еңбек ардагерлері елеусіз қалған жоқ, лайықты құрмет қошеметке бөленді. Мадина Берікқызы, Жаслан Шынгенже, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қанқұйлы соғыс тұтқиылдан басталғаны мәлім. Қазақстандықтар да алаңсыз тірлік кешіп жатқан. Аттан салынғанда ер азаматтар ойланбастан отан қорғауға аттанды. Елімізде бас аяғы 12 атқыштар дивизиясы, 4 кавалериялық дивизия, 7 бригада, 50 полк құрылыпты. Екінші дүниежүзілік соғыс сүттің қаймағын сылғанда етіп, ер азамат атаулыны аяусыз сыпырып әкетті. Әке де, аға да, іні де, бала да кетті майданға. Жоғарыда айтылды, Жетісу жерінен 120 мың адам соғысқа алынды. Елге 60 мыңға жуығы ғана оралды. Соғыс жарақаттары қала берді қарттық қояма жеңістің 70 жылдығын 343 жетісулық майдангер ғана қарсы алып еді. Былтыр 101-ді ұлықтадық. Қатары сирей-сирей аймақта биыл 64 ғана қалыпты. Ат төбеліндей. Амандық баталып бастап, командасы қостап, тегіс құттықтап шықты. Олы жеңіс үшін жан алып, жан берген батырлар ерлігі елге мақтан ұрпаққа өнеге. Олар бізге бүгінгі бейбіт күнді сыйлаған үшін қандай құрметке болса да алайық. Қазыналық Қарасай ауданында жеңістің 75 жылдығына аман есен жеткен 7 майдангер тұрады. Айтулы мерекеге орай солардың бірі Жандосып ауылының тұрғыны қарт ардагер Шәріпбай Ұранбековті облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Мақатұлы арнайы үйіне келіп құттықтады. Қарттарды қадірлеу, ардагерлерді ардақтау кішілік пен кісіліктің көрінісі, тіпті өскелең ұрпақтың борыштарлығы тағы бар. Сол бір сұрапыл жылдары ел үшін кеудесін оққа төсеген Шәріпбай Ұранбеков сияқты ержүрек сарбаздар болмағанда бүгінгі мамыражай күнімізде болмас еді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашып 96 жасқа келген қарт ардагерге сәлем бере барды. Майдангердің жасаған ерлігі ұрпақ жадында мәңгі жаңғыратынын айтты. Жеңістің 75 жылдығымен құттықтаймын. Тап сиясат толы қоржынын алдына қойды. Ел президенті мен аймақ басшысы Амандық Баталовтың ақ сәлемін жеткізді. Өскелең ұрпақ әрдайым өздеріңізге қарап бой түзейді. Сізге зор денсаулық, амандық және бақ береке тілеймін. Қасым Жомарт Тоқаев. Шәріпбай ақсақал қылқандай ғана 18 жасында майданға аттаныпты. Белорус шебінде артиллерист міндетін атқарған. Лаулаған от пен бораған оқтың ішінде жүріп, 50 градус аяз бен бұралған аштықты да көрдік. Шайқас ешкімді аямады. Жарақатты алдық деп күрсінеді, сұм соғысты еске алғанда. Алдымыздан дініміз шығып, асып, қолым жаралық беттімді ауырынды. 8 ай жүрдім ғой соғыстың ішінде. Бүгінде балашаға немере шөбересінің ортасында мамыражай ғұмыр кешіп отырған Дария көңіл ақсақал осы күніне мыңдамын шүкіршілік етеді. Үнемі назардан тыс қалдырмайтын ел ағаларына да айтар алғысы шексіз. Ал жастар бейбіт заманды бағалап, білім үйреніп еңбек етсекен, ешқашан құлағымыз атылған оқ пен жылаған ананың даусын естімесекен дейді. Осылайша елге амандық, жұртқа тыныштық тілеген қарт майдангер, фашисті де жеңгенбіз. Аты жаман індетті де жеңіп, әлі көптің көңілі орнығады деп жымияды. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Жеңіс күні адамзат баласы үшін аса қымбат, айрықша мереке. Еркін күліп, алаңсыз асыр салғанымыз кешегі баба ерлігінің арқасы. Мың тағзым сізге, майдангер. Бейбіт күн сыйлаған сол батырлар қатары жыл санап сиреп барады. 75 жылдыққа жеткені 64, бірі Қаңтарбай Сәрсенбай. Ең ашысы сұм соғыс, ең тәттісі ұлы жеңіс. Жастығын ұрлаған сол сұрапылды Қаңтарбай атамыз осылай еске алады. Небәрі 18 жасында отан қорғауға аттаныпты. Майдан шебінде Шығыс Пруссияда болды. Польша Литвадан бастап 14 қаланы азат етуге қатысқан. Әйгілі Бауыржан Момышұлы басқарған 9-шы гвардияда автоматшылар бөлімшесінде жауға қарсы тұрды. Катушаны қорғауға жіберді ғой. Соның командирі болдым. Сімен ауыстырып тұрамыз. Жүз ойланып, мың толғанып,
бірге жүрген достарым жаңа соғыста қанды өлекеген достарым қыршын кетті. Не олар тұрмыс құрмады, не оқу бітіріп қызмет істемеді. Солардың арманы менің көкірегімде қайғы болып жатыр мәңгі. Сұм соғыстың азабы аз болмады. Майдангердің қос қолын жалмады, мүгедек етті. Елге оралып, қатарға қайта қосылды. 85-ine дейін ат үстінде жүрді. Еңбектен шеттемеді. Атамыз әлі де тың, тәубе деп отыр. 96-шы көктемі бұл. Мамырдың 10-ында 97-ге аяқ басады. Ендігі арманы елдің амандығы, тыныштығы. Ассаламу алейкум ата. Жеңістің мейрамы құтты болсын. Мал сізге сыйлық көйіл. Тірісінде лайықты құрмет көрсеткенге не жетсін, қандай сый, қандай қошемет болсын, әр күні көрсетсек артық етпес. Ұлы жеңіс күнінде майдангерді облыс әкімінің орынбасары Серік Тұрдалиев құттықтап барды, хал жағдайын сұрады. Ел президенті мен аймақ басшысы Амандық Баталовтың құттықтау хатын табыстады. Ал ұлықтай барған ұрпағына қарт майдангеріміз ақ батасын берді. Камшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қарт майдангерлерге құрмет, ұрпақ парызы. Жеңістің 75 жылдығына орай облыс әкімінің орынбасары Жеңіс Тұяқов соғыс ардагері Николай Кононенконы құттықтады. Ұлы жеңіске қол жеткізіп, бейбіт күн сыйлаған үшін алғыс айтып, сый құрмет көрсетті. Ұлы Отан соғысының ардагері Николай Кононенко ғасыр жасаған санаулы ардагердің бірі. Алдымен өңір басшысының орынбасары қарт майдангерге сый сияпатын беріп, президенттің құттықтау хатын табыстады. Желаю вам бодрости духа, здоровья, благополучия. Спасибо. Вот, Касым Жомарт Токаев. 1418 күн мен түн толарсақтан қан кешіп, өлім мен өмірдің тайталасын көрген ардагерлерге қандай құрмет жасалса да жарасады. Себебі олар біздің бейбіт күніміздің себепкерлері. Осылай деген Жеңіс Тұяқовқа қарт майдангер жылы лебізін білдірді. Я очень благодарен. Барлықтарыңызға алғысым шексіз. Бізді ұмытпай келіп құттықтап жатқандарға рахметімді айтамын. Отанымыз аман, аспанымыз ашық болсын. Жұмыстарыңыз табысты, ал үйлеріңізде тек бақ пен береке болсын. Николай Кононенко 1925 жылы бұрынғы Андреевка ауданына қарасты Лепсинск ауылының қарапайым отбасында туған, 7 жылдық мектепте білім алған. Кейін Сархан ауданы Веселый ауылында қара жұмысшы болып жұмыс істепті. Свердловскідегі танк училищесінде оқуда жүріп, кеңес әскерінің қатарына шақыртылған. Танк бригадасында зеңбірек командир ретінде Украина, Румыния, Венгрия, Молдова, Чехословакия және Австрияны азат етуге қатысады. Будапештті азат ету кезінде иығымнан қатты жарақат алдым. Алтайдан аса әскери госпитальде емделдім. Сол жерде жаттым. Ұлы жеңіс күнін қарсы алдым. Соғыс ардагері елге оралғаннан кейін құрылыс бригадасына бригадир болады. Елге деген қалтқысыз еңбегі үшін Қазақстанның құрметті құрылысшысы атағы берілген. Николай Кононенко қазір 4 баласынан 12 немеремен шөбере сүйіп отыр. Рахат Рахымжанов, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Айта жүрелік, ұлы жеңіске қазақстандықтар қосқан үлес зор. Қан майданға 1,200,000 адам аттанды, 528 жауынгер қайтпас қайсарлық танытып, кеңес одағының батыры атанды. 4 қас жүрек батырымыз бұл атаққа 2 мәрте ие болды. 110 жауынгер даңқ орденімен марапатталды. Басқасын айтпағанда, олардың ерен ерліктері ұрпаққа өнеге, отан сүйгіштіктің ерен үлгісі. Бүгінде еліміз бойынша 1000-нан аса ардагер өмір сүріп жатыр. Ең кішісі 94 жаста көрінеді. Сүйектері асыл, саналары тұнық, ауыздары дуалы буын. Қалт-құлт етіп отырса да тілектен қалған жоқ. Алладан сұрарлары бір, ұрпақ амандығы, заман тыныштығы. Бейбіт күнді сыйлаған Ұлы Отан соғысы ардагерлері күн сайын азайып барады. Десе де жеңістің 75-ші көктемін қарсы алған өңірде 64 ардагер бар. Бірі Николай Богданов. Отан үшін отқа түскен майдангер. Мәңгілік алау басына келіп, жеңісті күнді еске алды. Нас не забывают. Знаете ли,
Это очень большая честь. Бізді ұмытпайды, бұл біз үшін үлкен мәртебе. Майданда қосқан үлесім орасан болмаса да, елді жерді қорғауға тырыстым. Дегенмен жеңіс біздікі болды. Жеңіс күні қарсаңында соғыс ардагерлерін құттықтауға облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов арнайы барды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев пен облыс басшысы Амандық Ғаббасұлының құттықтау хатын табыстады. Майдангер мен әңгіме дүкен құрып, сұрапыл соғыс естеліктерін тыңдады. Ардагерге ақ жарма лебізін білдірді. В этот праздничный день желаю вам крепкого здоровья, долголетия, бодрости духа, заботы родных и близких. Николай Богданов 17 жасында майданға өз еркімен аттанған. Алғашында жас сарбас Ачинскідегі миномет ротасы сапында оқу жаттығудан өтеді. Кейін 3-ші Белоруссия майданында соғысып, Минскіні азат етуге қатысқан. Бүгінде 2 ғасыр куәгері 94 жаста, Алтай өлкесінде туғанымен 74 жылдан бері Талдықорған қаласында тұрады. 2 баласынан 3 немере, 3 шөбересі бар. Жары өмірден озған, ал балалары жырақта, Ресей жерінде. Десе де ардагердің Қазақстаннан кеткісі жоқ. Это вторая родина моя. Қазақстан менің екінші отаным. Себебі мен мұнда 46 жылдан бері Талдықорғанда тұрамын. Ешқайда кетпедім, кетпеймін де. Қазақстан халқы бауырмал, қиын кезде бір-біріне қолдау білдіреді. Сұрапыл майданда Николай Богданов ауыр жарақатталған. Дегенмен елі үшін егескен ер елге аман оралды. Ал кеудесіндегі мына бірінші дәрежелі отан соғысы, ерен еңбегі үшін төсбелгілері сол майдандағы ерлік үшін берілген. Меруерт Қыдырбайқызы, Ержан Дүйсенов, Жетісу телеарнасы. Адамзат тарихындағы қанды қырғынның аяқталғанына 75 жыл. Осы жолда мыңдаған отандасымыз өз басын қауіп қатерге тікті. Ұрпағының келешегі үшін соғысты. Олардың қатарында Төлеубай Шектібаев та бар. Ассалаумағалейкум ата. Мейрамдарыңыз құтты болсын. Айтсын, бірге болсын. Төлеубай Шектібаев 95 жаста. Ширақ қимылы жастарға айтар ақылы жан жатыратады. Сұм соғыс басталғанда Төлеубай ата 13 жаста болыпты. Сол уақыттан бастап соғысқа кеткен екі ағасының орнын жоқтатпау үшін еңбекке араласады. Мал бағып соқа жүргізген. Артынша өзі де 15 жасында соғысқа аттанады. Соғыста ең қиыны қарын ашқан емес, ең қиыны ұйқы. Қайдағы ұйқы? Отыратын жерің жоқ. Саз, су, кейде қар, қайда жаңбыр, кейде ыстық, кейде суық. Ұйықтай алмайсың. Майдангер 83-ші атқыштар дивизиясы құрамында болады. Шығыс шекараны, Амур маңайын, Харбин қаласын азат етуге араласады. Соғыстан туған жеріне 1946 жылы оралып, өз ауылында мал дәрігері, есепші, экономист сонымен бірге совхоз директоры болып жұмыс істейді. Өмірде әкем мен шешем ойлаймын өте бақытты адамдар деп. Өйткені олардың 7 баласы бар, 12 немересі бар, 8 шөбересі бар. Мерекеге орай қарт жауынгерді құттықтауға облыстық мәслихат қатшысы Сұлтан Дүйсенбінов арнайы келді. Ардагерге мықты денсаулық тіледі. Жеңістің 75 жылдығына арналған ескерткіш кітабын сыйлап мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың алғыс хатын табыстады. Жеңістің 75 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын дейді. Рахмет. Сіздердің адамзат тарихында ерен ерліктеріңіз бүгінгі бейбіт өмірімізге, жарқын болашағымызға жол ашты. Бұл ешқашан ұмытылмайды деп жазыпты. Төлеубай Шектібаев ерен ерлігімен лайықты марапатталды. Ол бірінші дәрежелі Ұлы Отан соғысының орденімен ерлігі үшін тағы да басқа мерейтойлық медальдардың иегері. Бейнетті еңбектің зейнетін көрген ақсақалдың бар тілегі жұрттың амандығы. Медет Жұмабай, Қайрат Қазтұрған, Жетісу телеарнасы. Бұл мереке елдікке үн қосып, ерлікке тағзым ететін айтулы мереке. Ұлы жеңіске 75 жыл. Егер ел ішіне індет тарап, карантиндік жағдай жарияланбағанда, қауым боп қаумалаған салтанатты жиынның шымылдығы түріліп, ұлан асыр той болар еді. Десе де, ардагерлерге құрмет көрсетуді талғарлық ел ағалары естен шығармады. Қатар сиреген қарттардың үйіне барып қал сұрады, мерекесімен құттықтады. Ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы мен аймақ басшысы Амандық Баталовтың алғыс сәлемін жеткізді.
Бұл Талғар қаласы Нұртазин көшесі нөмірі 19-шы көпқабатты тұрғын үй. Мұнда Ұлы Отан соғысы ардагері Жұмабек Сапаров ақсақал тұрады. Екі басы Сиғатұлы мерекелік қоржынын арқалай келген аудан әкімі Жолан Омаров қарияның көңілін тағы бір мәрте марқайтып тастады. Батырлардың ерлігі қандай құрметке болса да лайық. Өзгесін айтпағанда ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойына орай майдангерлерге ұсынылған 1 миллион теңге сыйақы да осы мерекелік тартумен бірге келді. Ол ғана емес, президенттің арнайы құттықтау хаты мен аймақ басшысының алғыс хаты да табыс етілді. Өскелең ұрпақ әрдайым өздеріңізге қарап бой түзейді. Дұрыс. Сізге зор денсаулық, амандық пен бақ береке тілеймін. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоғайыптан осы қабыл алыңыз. Бұдан бөлек біздің өңір басшысы Амандық Абасұлында осындай сізге құттықтауы бар. Қарт майдангер 1925 жылы солтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген. 1943 жылы елден саптастарымен бірге Орлов Курск шайқасына аттанады. Бастапқыда жаяу әскер, кейін 13-ші десант гвардиясы құрамында пулеметші болып соғысады. 153 рет әуе шабуылында болып, 3 мәрте ауыр жараланыпты. Міне бүгін тағдырдың жазуымен Дінаман 95 жасқа толып, ұлы жеңістің 75 жылдығына куә болып отыр. Әлі тың, аузынан әзілі түспеген қарт батыр заманға тыныштық, елге амандық тілейді. Талғар деген жер өзі Алла Тағала ерекше жаратқан. Бұның табиғаты, мұның суы, мұның халқы осы тұрған. Әр уақытта өркендерің өссін. Мына мені ардагер ретінде келіп бүгін сый-сияпат көрсеттеріңге мың бір рахмет, мың бір рахмет. Міне бұл маған ұмытылмайтын. Менің жасыма келіндер 95-ке, сонан кейін ар жағына мен өзіміз вандайым сендерге. Қалайсыңдар? Көкірегі ерлігімен алған медалға, айналасы құрмет пен қошаметке толған талғарлық ардагерлердің тағы бірі Иван Дмитриевич. 95 жастағы ақсақал осы Талғар қаласының тумасы екенін мақтанышпен айтады. 1942 жылы майданға шақыртылып, жеңіс туы желбірегенше алдыңғы шептен қайтпаған. Балтық жағалауы елдері мен Беларусь даласындағы сол бір сүркейлі жылдарды үнемі күйзеле еске алып отырады. Ал бүгінгі бейбіт заманның бесігі тек тыныштықта тербеліп, соғыс ешқашан болмас екен дейді. Я пожелаю всему народу Казахстана хорошего, крепкого здоровья и благополучия. Мирного неба. Мирного неба. Мирного неба. Жеңіс құрбандықсыз болған ба? Ұлы Отан соғысына Талғар топырағынан 15 мыңнан аса жас сарбаз аттанып, небәрі оның 2 мыңнан астамы ғана елге аман оралған. Қалғандары майдан даласында мерт болыпты. Ал бүгінде аудан бойынша көзі тірі тек 10 майдангер ғана қалды. Жеңіс күні аудан әкімі олардың бірде-бірін назардан тыс қалдырған жоқ. Барлығын тегіс аралап, мерекелерімен құттықтап шықты. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Ақжылтай хабар, жеңістің 75 жылдығы қарсаңында Ұлы Отан соғысында хабарсыз кеттіге саналған қазақ солдаты Мәді Ембергенов туралы мәлімет табылды. Соғысқа Қаратал ауданындағы Көп Бірлік ауылынан аттанған жауынгер Ржев Вязма иініндегі екінші дүниежүзілік соғыс шежіресіне Ржевская мясорубка атауымен енген қантөгісте ерлікпен қаза тауыпты. Батыр аталар ұрпағы бұл ескерткішке жылда келеді, бірақ биылғы келіс өзгеше. Өзгеше әсер, өзгеше толқыныс. Араға 75 жыл салып, хабарсыз кеткен Мәді ата туралы мәлімет табулары онымен тірі қауышқандай күйге түсірді. Кішкене ауыл кішігірім ескерткіш, тізім үлкен. Көп Бірліктен соғысқа 250-дей азамат аттаныпты. Үшеуі бір үйден. Мәді Осан Омар Ембергеновтер. Әкелері ерте өліпті. Аналары Балтай Шөптеміз қызы сырқат екен. Енді үш жылдан айырылам ба деп аңырапты. Мойнына көгеннің бұршағын салып, Алладан үшеуінен топырақ бұйыруын тілепті. Құдайдың құдіреті қайғыдан құса жүрегі ұлдары кетпей тоқтапты. Топырақ салып ертеңінде соғысқа осы Сарыесіктен аттанады. Содан мына Көпбірлік катер арқылы Бөрлітөбе ауданынан соғысқа аттанады.
Үш солдат, үш тағдыр. Соғыста бауырды бөлмеу деген ұғым жоқ. Омар Ембергенұлы олы Сталинград майданына алынады. 1942 жылы желтоқсанда солтүстік Кавказдағы немістер тылына шабуыл барысында жараланып елге қайтады. Колхоз басқарады, еңбек қызылту орденімен марапатталады. Ал Осан Ембергенұлы мергендер даярлайтын курстан өтеді. Бірінші Украин майданында 5-ші гвардиялық кавалеристік қызылту орденді Таман полкіне пулеметші болып қабылданады. Бірнеше елдегі бірнеше шайқаста ерлік жасайды. Бір ғана Майсын қаласы маңында болған ұрыста жаудың отты нүктесін жауып, фашистің 11 солдаты мен офицерінің көзін жояды. Кеңес эскадронына жол ашады. Қызыл жұлдыз бірінші дәрежелі отан соғысы, екінші үшінші дәрежелі даңқ ордендерінің егері. Кеңестік саясаттың ішкесебімен лайықты бола тұра кеңес одағының батыры атағы бұйырмаған көп қазақтың бірі. 1945 жылы жеңіспен елге оралады. Ал Мәді Ембергенұлы обаста Сталинград майданына жөнелтіледі. Артынша ауылға хабарсыз кетті санатымен қара қағаз келіпті. Кейінгі мына техника жетілген заманда интернет арқылы қарындасым тауып отыр. Омар Райхан мұғалім болып жасайды. Ең бірінші Осан ата туралы деректерді тапқан негізі. Секретінің архивтерін кейіннен Россия ашылған ғой. Ал енді Мәді атамыз туралы таяуда ғана тауып алды. Ржев қалашы үшін болған шайқасқа қатысқан екен. Жеті рет ұрысқа қатысқанын білдік. 42-ші атқыштар дивизиясы Мәншүк Мәметовада болған. Сол қатарлы соғысқан екен енді. Таңқты тұлғалармен. Мәді ата туралы мәліметтер Ресейдің Подвиг народа, Память народа электронды архив сайттарынан табылыпты. Ржев Вязма шебінде шейіт болыпты. Бұл тарихшылар Ржевская мясорубка өлім аңғары атаған қан төгіс. 17 айға созылған, 1 миллионнан аса кеңес әскері қырылған. Өкінішке қарай Ржев шайқасында қолбасшы Жуковтың қателіктері үшін ақтаңдақ көп болып, аса құпия санатына кіреді. Мыңдаған тұлғалар мәлімет жоқтығынан хабарсыз танылды. Атамыз да жауды Сталинградқа жібермеу үшін ұйымдастырылған Марс операциясында ерлікпен қаза тауыпты. Әкемнің аты Аташ, 72 жасқа дейін өмір сүрді. Осан атамның, Омар атамның бейтіне келгенде армандайтын, әкемнің бейті қай жерде екен, бір топырақ тастап, Құран оқытсам екен деп арманда кетті. Осы жақсы хабарды есту бұйырмады, өкінішті. Ештенге шақсы, ұрпақтары тәубе айтысып жатыр. Осан Омар аталарының басына барып, Құран оқытты, бір уыс топырақ алды. Әлемді әбігерге салған індет жойылса, батыр қалар Жевке бармақ, бауырластар зиратына топырақ салмақ, Құран оқымақ. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Заманына қарай амалы жеңістің 75 жылдығы онлайн үрдісте кеңінен аталып өтілді. Мәселен, Алматы облысы әкімдігі жариялаған бір ғана мерекелік челлендж соңғы күндері әлеуметтік желілерді айрықша құрметпен естелікке толтырып жіберді. 120 бейнеролик түсіпті. Баспасөз қызметінің Жетісу пресс ресми парақшасына 82-сі орналастырылды. Оларды 70 мыңнан аса адам көріп, 7752 лүпіл басылыпты. Астына 2300-ден аса пікірлер мен құттықтаулар жазылыпты. Ұлы жеңістің 75 жылдығына орай Алматы облысының әкімдігі челлендж жариялаған болатын. Бұл бастаманы жетісулықтар қызу қолдады. Облыс тұрғындары түрлі құттықтауларын жеткізіп, соғыс ардагерлері жайлы естеліктерін айтты. Соғыс пен жеңіс тақырыбында өлеңдер оқып, ән шырқады. Жеңіс сарбаздары соғыс майдангерлері мен тыл еңбеккерлеріне арналған науқанға жеке азаматтармен қатар ұжымдарда белсенділік танытты. Облыстың әр түкпірінен бейне жазбалар жолданды. Оған кішкентай баладан ересектерге дейін атсал. Жеңіс күніне арналған челленджге қатысушылардың ең үлкені тыл еңбеккері. 90 жастағы талдықорғандық Чарапия Әділбаева қиын жылдардағы естеліктерін айтып берді. Ал мынау ең кішкентай қатысушылар. 3 жастағы Сабина Данахунова мен Айсима Айтқали есімді қыздар Еңбекші Қазақ ауданынан. Оған үмкен мама да біз қоям алау қабыға, еске алып атамды, үн құсам дабыға.
Жалпы әлеметтік желде алпыс өлең оқылып, 8 құттықтау айтылып, 9 ән орындалған. Ал отан соғысы ардагерлерінің ерлігі туралы 5 естелік жарияланған. Жалпы жеңіс челленджіне қатысуға 120 адам ынта білдіріпті. Бұлардың барлығы облыс әкімінің баспасөз қызметінің инстаграмдағы Жетісу пресс парақшасына бүгінге дейін осындай 82 бейнежазба орналастырылған. Әрбір бейне жазбада сол сұрапыл жылдардың ауыртпалығын қайыспай көтерген жандарға деген ізгі тілекке риясы алысқа толы болды. Мен соғысты жек көрем, күні ертена ер жетем, қиялымды өретем, туған жерді әлпештем, кірпек әлбей чербетем. Айта кетейік, облыстық ішкі саясат басқармасы соғыс майдангерлерін ерекше құттықтады. Ұжым қызметкерлері облыс орталығындағы Жетісу стадионында жарық шамдар көмегімен жерге 9 мамыр жазуын жазды. Сонымен қатар Сүйінбай атындағы облыстық филармония мен Талдықорған әуендер фольклорлық этнографиялық ансамблі онлайн концерт қойды. Осылайша олар бұл күннің қастерлі әрі қасиетті екенін дүйім жұрттың есіне салды. Елдегі жағдайға байланысты ауқымды атап өтілмесе де кешегі жауынгерлердің ерлігі ұмытылмады. Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жеңістің 75 жылдығына орай онлайн шараларға өңірдегі музейлер, кітапханаларда атсалысты. Тақырыптық шаралары шағын болса да тағылымдық. Мәселен, кітапханалар ұсынған онлайн роликтердің бірінде Қазақстанның Ұлы Отан соғысына қосқан үлесі насихатталыпты. Қысқаша, жауға атылған әр 10 оқтың 9-ы біздің республикада құйылды. Майданға 1,5 мың вагон азық-түлік пен киім-кешек жөнелтілді. Қазақстандықтар түрлі қажеттіліктерге 4 миллиард рубль жинап беріпті. Тағысын тағы. Көрмелерде көп назарына толғандырар дүниелер ұсынды. Күтумен өткен ғұмыр, кенеп бетіндегі қартананың күйін осылай оқуға олар. Сұм соғыс ұлын жарын ұрлаған. Әйтсе де үміттен берік сезім жоқ. Сағыныштың сары табы қартананың әдемі жүзін торлады. Теріңдей орнығып, жүрегіне салмағын салды. Бұл Талдықорғандық кәсіпқой суретші Айдар Асқаровтың ауыр естелігі. Көркемөнер галереясында жеңіс күніне орайластырылған көрмеге қойылыпты. Бұл ғана емес, мұнда қылқалам шеберлерінің 30 еңбегі де бар. Кәсіпқой суретшілерінің туындыларынан жинақтаған көрме ашып отырмыз. Онлайн режимінде туындылар енді баталдық жанрда жазылған, инсталляциялық жұмыстары бар, және портреттік жанрда жазылған. Шарамыздың мақсаты ерлікпен қаза тапқан біздің ата-бабаларымыздың рухтарына бас ию, ерліктеріне бас ию. 1941-1945 жылдардағы сұм соғыстың қасіреті ауыр. Елі үшін сын сағатта қазақ арулары да қолына қару алды. Осылайша олар тек ошақ қасының қорғаушысы ғана емес, отанында қорғай алар батыр екенін дәлелдей түсті. Аталмыш көрме сол жау жүректердің өмірінен хабар береді. Мосин винтовкасы. Бұл винтовка Ресей империясы кезінде әскерлердің жаңағы қаруы ретінде енгізілген, бірақ кейіннен Ұлы Отан соғысы жылдарына дейін қолданылған. Бұлардың да жаңағы түп нұсқа экспонаттар, сондықтан да құнды жәдігерлердің бірі болып табылады. Бұл Мұхамеджан Тынышбаев атындағы облыстық тарихи өлкетану музейіндегі екінші дүниежүзілік соғыста қолданылған көне жәдігердің бірі. Орталық қабырғасында майданға тікелей қатысты 250 экспонат сақтаулы. Олардың ішінде қару-жарақтар, оқ-дәрілер, әскери киімдермен қатар архивтік құжаттар, фотоматериалдар бар. Соңғысы 80-ші жылдары әкелініпті. Ең құндысы соғыс алаңынан келген мына қанды сиямен жазылған жауынгерлер хаттары. Әрбір қарпінде отанға, отбасыға деген ыстық сағыныш, қимас сезім бар. Жетісу жерінен Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлеріміздің ерліктері туралы кеңінен насихаттау жұмысы барысында жасалған көрмеге 200-ден аса экспонаттар қойылды. Ол экспонаттар жерлестеріміздің құжаттары, медаль, ордендері, экспонаттардың 150-і негізгі қорға жатады. Ұлы Отан соғысына 1 миллионнан аса қазақстандық қатысты. Олардың ұрыс даласында көрсеткен ерліктері аңызға айналған. Азапты жолдың ауыр тармақтары мына том-том кітаптардың парағында сақтаулы. Сарбаз жүрген ауыр жол жайлы туындылар жеңіс күніне орай бір қатарға тізілді. Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық кітапханада Ұлы Отан соғысына қатысты 200-ге тарта шығарма бар. Жақында кітап сөрелері тағы бір майдан жайлы кітаппен толықпақ.
ерліктің даңқы елдің нарқы атты жаңа кітап таныстырылымы жоспарлануда. Ол бізде онлайн түрінде өткізіледі. Ол кітапта біздің осы Жетісудың Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлер туралы жинақ. Сұрапыл соғыстың аяқталғанына бил 75 жыл, ұлы жеңісті ұмытпайтынымыз секілді қанды қырғыннан қалған қасіретте оған қатысқан жауынгерлер ерлігі де ешқашан ұмытылмайды. Ол халық жадында мәңгі жасайды. Амина Құдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Иә, бұл 9 мамырда өзінше ерекше өтті, толқытты көпті. Мереке күні соғыс жылдарындағы әндерді ойнатып, көше-көшелерді аралаған көліктерді көрген боларсыздар. Карантиннен тұсалып, үйді-үйінде отырған жұртты тебірентті. Өткен күндерден естеліктер жүректі қозғап, әрі дәрменсіз күйге түсірген індетке деген ашуға булығып, аралас сезімнен көздеріне жасалғандар да болды. Айт-айтпа, мереке мазмұнына жауаптылар жарады. Көңіл аулар, көз қуантар талай дүние жасады. Мәселен, Талдықорған қаласындағы студенттер қалашығындағы жаңа жатақана ғимараты жарық шамдармен айрықша безендірілді. Ондағы 75-9 сандармен май сөзі жарқырап, мен мұндалап тұрды. Иә, жеңістің 75 жылдығы онлайн өтті, оқшау өтті, от шашусыз өтті. Әйтсе де дәл осы күні барша қазақстандықтар бойын тебірентіп, ойын тербеткен сан қилы сезім, сан сәулелі түрлі түсті от ұшқындарынан кем болған жоқ. Шынайы құрмет тамаша өткен шеруден де, концерттен де артық. Шынайы тағзым мекені адам жүрегі. Бүгінше осы назарларыңызға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпағаман болсын. Жексенбіде жүздескенше.